сенат төрағасы мәулен әшімбаев тәуелсіз мемлекеттер достастығына қатысушы елдердің парламент аралық ассамблеясының кеңесіне қатысты кеңес пен ұйымның елу ші жалпы отырысы онлайн форматта өтті онда елдердің індетпен күрес бойынша қабылдаған заңнамалары талқыланды еуразиялық кеңістіктегі экономикалық ынтымақтастық мәселелері сөз болды оның ішінде нормативтік құқықтық қамтамасыз ету жайы айтылды мәулен әшімбаев кеңес жұмысын жоғары бағалап біздің елде болатын сайлау туралы хабардар етті парламенттік оппозицияның жаңа институты туралы баяндап берді парламентаралық ассамблея мүшелерін сайлауға байқаушы ретінде шақырды за последний период партиялық тізімдерге әйелдермен жастарға 30%-ті квота енгізілді бұл жастар әйелдердің парламент пен мәслихаттар қызметіне көбірек қатысуын қамтамасыз етуге мүмкіндік береді ел президентінің бастамасы бойынша парламенттік оппозиция институты заң жүзінде бектілді. мәжіліске өткен оппозициялық партияларға комитеттер құрамында басшылық лауазымдарды атқару құқығына кепілдік берілген онда мәжілістегі бір тұрақты комитеттің төрағасы мен екі комитеті хатшысының лауазымдары туралы айтылып отыр парламенттік позицияға парламенттік тыңдауларға бастамашылық жасау балама заң жобаларын енгізу және мәжілістегі үкімет сағатының күн тәртібін әзірлеу мүмкіндігі бекітіледі